Қошеметтеріңіз болсын, құрметті достар, құрметті телекөрермендер. Бұл 7-ші арна Шай Ішік бағдарламасы. Қош келдіңіздер! Және де бүгінгі біздің қонағымыз қаттыра-қаттыра қол соғып қойыңыздар. Өйткені дәл осы жерде, дәл бүгін сахнада Азия тобы! Қош келдіңіздер, жігіттер, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, жігіттер, қош келдіңіздер. Қошеметтеріңіз болсын, Азия тобы. Жайғасыңыздар. Жата беріп отырыңыздар. Жата беріңіздер, е, оңай болса егер де. Ал, негізі бізде дәстүр бар, әр келген қонақ шай ішеді. Сондықтан міндетті түрде шайдан алып отырыңыздар, қызыл шай ма? Әлде негізі мынау сіздерге көп әншілер келеді, соған үлкен шайнек алып қойғансыздар. Иә, үлкен шайнек, мен ғана көтерілем, опыт бар да. Міне, алып қойыңыздар, шайларыңыз тәтті болсын, қызыл болсын. Қара шайдан қалайсыздар? Жақсы ма? Өте жақсы. Кризис крафтан болып отыр-ау деймін сіздерге. Ақшам бәрі осы. Сыйлық алып келесіздер ме бізге? Сыйлықтарыңыз бар ма? Сарқыттарыңыз бар ма? Я компьютер бар еді. Айтқан жоқ. Құрғыл келдіңіздер, я? Негізі мен құрғыл келген жоқ, бар компьютер бар. Ал, ал, компьютер бар осы. Бер енді компьютер. Жегім келіп тұр, мен компьютер. Қандай компьютер? Мен сондай болып тұрмын. Беріңіз әне, қандай? Ал, сен бөлсе енді қарасын. Құрметтеріңіз болсын, тәп-тәп. Бұл менікі. Мен көріңіздер ме? Рұқсат болса, міне менің әжем жіберді сіздерге, жігіттер. Сондықтан мынау үлкен сарқыт сіздерге. Иә. Қабыл алыңыздар мына. Қағы? Мына сіздерге. Ой, сарқыт. Иә, кәмпит қой. Мынау менікі ол. Рахмет. Рахмет, жігіттер. Шайдан алып отырыңыздар. Қандай жаңалық, не айтасыздар? Бізде негізі шай ішкенде ербол ұнатады негізі. Шайды көп ішетін ербол. Енді сөйлесін бе? Мен осы айтсын. Сіз кәмпит жегенді ұнатасыз, иә? Кезінде махаббат аралымен сәл жастарды бір дүрсілдіргендірген едік. Қазір енді сол қазіргі заманауи стилде әндер жазудамыз, құдай қаласа сол шығады. Онымен қоса Азия продакшн жаңа кино түсіруде, басты рөлде біздің Ринатымыз. Оның ішінде бізде ойнаймыз. Мен досы. Мен Нәшәр болып ойнаймын. Нұрсұлтан киллер. Иә, сондай жаңалық. Кино түсіру. Кино түсіру. Өздері актер, өздері әнші. Тамаша. Бір қошемет деп қол соғып қойыңыздар. Рахмет. Енді жаңа ғана айттыңыздар, махаббат аралың деңіздер, иә? Жаңа бейнебаян. Рұқсат болса, назарларыңыз экранда болсын. Қошеметтеріңіз болсын. Рахмет. Қай жылы жазылған? 2009 жылы жазылған. Қанша кетті ақша? Енді оны білмейміз біз. Кезінде хит продакшн 7000 теңгеден көп, иә? 7000 теңге. Сол жерде шай іштік 7000 теңгеге. Негізі хит продакшнмен бірлесіп істегенбіз ол кезде. Енді продюсерлік орталыққа қойған дұрыс шығар ол сұрақта. Бірақ енді қыруар қаражат кетті бұның жарнамасының өзіне. Солай. Телеарналардан бергеніміздің өзі қыруар ақша кетті. Содан кейін бізге мына әнді естігеннен кейін бұл күшті екен, бірақ тойға арнапты сендер әндер жасаңдаршы дегеннен кейін біз той бизнеске бет бұрдық. Қазір қайтадан заманауи стильге бет бұрудамыз. Бәрекелді. Бәрекелді. Қошеметтеріңіз. Жігіттер, негізі Азия тобы Азияның қай мемлекеттерінде болды? Гастрольмен ба әлде? Иә, гастроль болсын, жұмыс бабымен болсын, жай демалу деген сияқты. Барып қайту деген сияқты. Көп жерде болдық енді. Гастрольмен Ташкент, Украинада болдық, Қытайда болдық. Ал былай басқа бүкіл қазақ елін, Германияға барған жоқпыз. Бүкіл қазақ елін аралап шықтық енді. Енді әрине біз қазақтан басқа кімге керек? Басына келгенде. Азияда енді орыстарда мынандай сөз бар ғой, как корабль назовешь, так и она поплывет. Иә, кеменді қалай атасаң, арманымыз болды, иә, сол арманымыз болды, бүкіл Азияға танылу. Қазақ еліне танылдық, Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Қошеметтеріңіз болсын. Көрермендеріміздің атынан сіздерге деген хат бар. Рұқсат болса оқып берейін, иә? Саламатсыздар ма, Азия тобы. Жігіттерден құралған 9-шы сыныбының жігіттерінен құралған Европа деген ән тобымыз.
Бұл шын. Әнді мықты айтамыз деп айталмаймыз, бірақ Григорий Лепстен кем түспейміз дейді. Қалай ойлайсыздар, сіздер мен біздер қосылып Еуразия деген топ құрып алсақ, тойға шығамыз бірге, бірақ гонорардың көбін біз аламыз дейді. Мықты. Деп жазып беріпті. Ал, не дейсіздер? Оған Ербол көне қоймайды ау бізде. Не дейсіздер? Ол қасы көріп отыр теледидардан. Жоқ дейміз, не дейміз? Жауаптарыңыз өте керемет екен. Енді жігіттер, негізі мен сендерге қарағанда Өзбекстанның бір Азия тобын көз алмай елестетемді. Сол кісілермен салыстырам. Енді қазір сіз түсіну үшін назарларыңыз экранда болсын. Құят қараңыздар. Тастанды перт қоямыз. Қалай, не болды мынау, не мынау? Бұл негізі былай болған, біз Шымкентте. Шымкентте Сайран деген жерде. Сайран деген жерде палау күтіп отырғанбыз дайындаған. 2 сағат пісетін палау. 2 сағат пісірді ана палауды. Сөйтіп отырған кезде, жай әшейін мына палауды күтеміз деп, не болды мынау деп, жай ерігіп отырып, бір вайн жа түсіргенбіз. Негізі ол жерде өзіміз түсіргенбіз ғой. Соны Баян Мақсатқызы көргенде, бізді бағдарламасына шақырып түсіріп атқан кезде, мен сендерді түсірейінші, Дастанмен бірге бір вайн істеңдерші сендерді деді. Сол жерде жай импровизациядан құрылған бір дүние болған бұл. Бір жаңағыдай бір шығару ойда болған жоқ. Енді жігіттер жұп болсын деген ниетпен, менің идеяммен бізде ыдыс аяқ қана, сондықтан рұқсат болса қазір студияға алып келеміз. Сіздер бізге жұп болсын деген ниетпен қайталап берсеңіздер жігіттер, иә? Ал жігіттер, ұстаңыздар. Кімде қандай инструмент болды? Негізі инструментте бұл жерде Ренат қана, әнші Нұрсұлтан, мен продюсерімін дейді. Ал құрметті көрермендер, телекөрермендер, құрметті мырзалар, ханымдар мен ағайын десең, арнай істер үшін Азия тобы қазір өзбекше гәпіріп жібереді қазір осы жерде. Ал! Қызыл білән, чай-чайлы ән. Жылама. Чай-чайлы ән, әй! Чай-чайлы, амайо! Чай-чайлы. Не өлең ол не? Негізі бұл кісілерге студия керек емес, кухня болса болды. Караокеге көп барасыздар ма жалпы? Көп бара бермейміз, бірақ андасында бір қонақтарымыз келген кезде сол караоке клубты күтетініміз бар. Арасында жаңа клубтың ішінде батшытын шығарып бәрі ұялып отырып, біз сіздерден кейін өлең айтпақ қой екші кезде. Жаңағы бізге асқана болса болды. Асқана болса болды. Бәрекелді. Ал енді шартымыз караокеде бір ән таңдау керексіздер. Сіздердің алдарыңызда ең негізі Ғалымжан Молданазар келіп кетті. Иә. Біздің Қызылорданың жігіті ғой. Қызылорданың жігіті. Трансында, лирикалық жақсында. Оның қалай қарасыңдар? Қызылорда болса айтып тұрмыз. Ендеше біз Ғалымжан Молданазардың репертуарынан қандай ән айтамыз? Үмітші мені деген бір әні бар еді ғой. Иә, үмітші мені, иә. Сіздер айта беріңіздер, мен ұйықтап алайын. Құрметтеріңіз болсын. Сахна төрінде Азия тобы! Уху, дейсі. Нұреке, өзіңіз отырсаңыз қалай қарайсыз? Клавишке. Клавишке. Рұқсат болса. Режимеңіздер. Кисандықтан Нұрсұлтан Батырқұлов. Мені сағынба, сағынба, енді керек емес, енді бәрі де кеш. Неге тағыды, тағыды, қайта оралдың тез, бұл ойым емес. Кеш, маған да саған жақсы
негізі осындай керемет қой, осындай лирикалық трансовый ғалымжан болды назарынан. Өз айтады негізі, мен тойға шақырмайды, мен тойдың шырқын бұзам деп. Негізі ғалымжан, осындай стилде айтатын болсаң, тойдан бас көтермейсің сен, маэстро, кеттік. Кеттік ба? Кеттік. Ұмытшы мені тез, қиналдым оны сез, маған да сағат жақсы. Ұмытшы мені тез, ұмытшы мені тез, қиналдым оны кеш, маған да сағат жақсы. Ұмытшы мені тез, ла-ла-лай, ла-лай, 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 Ай-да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 -
Осылай бізде караоке. Қошеметтеріңіз болсын. Басы жайғана бастадыңыздар, сосын кульминациясы өзбекше болды, бірақ бәрі жарасымды болды. Азия тобы, қошеметтеріңіз болсын. Рахмет. Жігіттер, жайғасыңыздар, шайымызды жалғастырайық. Қалай шай, ұнап отыр ма? Күліп отырсыздар ғой. Керемет, керемет. Құйып берейін бе тағы да? Құйып берейін бе? Мен құя беремін. Ыстық шай деген жақсы ғой қазаққа. Біз ыстық шай әкесеңдер не болушы еді? Мұндай сұрақ жетті. Негізі қаншалықты доссыздар? Бір-бірлеріміз енді неше жылдан бастап бірге доссыздар? Енді бұл жерде дос дегенде бір не жоқ шығар, бірақ уже бауыр болып кеткеніміз ғой. Бауыр. Кішкентай кезде. Иә, інішек. Бір үйде жүретін сияқтымыз. Достан алғанда бауырға бөлек күйесің ғой. Дұрыс па? Жігіттер, қаншалықты бір-бірлеріңізді білесіздер, соны біз қазір тексеріп көрейік. Біздің соңғы бір әдемі айдарымыз бар. Ойын деген айдар қолтырауын деп аталады. Ойнаймыз ба? Ойнап көреміз ба? Іс-қимылмен, тілмен емес, сөзбен емес, іс-қимылмен көрсетеміз. Тауып алу керек қандай сөз екен. Түсінікті ғой, білеміз ғой, иә? Ал, бәрекелді. Атаман кім? Жақсы сөйлесетін Нұрсұлтан. Жақсы сөйлесетін Ренат. Бірақ шешіп тастайтын мен деп десеңші. Шешіп тастайтын мен. Бәрекелді. Өзіңізге жол онда. Вай. Иә. Ал. Сіз осы жерге жүріңіз, мен жаныма жүріңіз. Бегемот. Йоу, мен. Йоу. Йоу, оңай көрсе. Басталды ма? Басталды. Ал жігіттер, ойынымыз басталды, іске сәт. Жиғатын емес. Анда қорғалжының жігіті сияқты. Құрбақа? Бегемот. Ооо! Бегемот, бегемот, дәл таптың, бегемот. Бегемот әне? Бегемот. Мұне? Сусиыр. Сусиыр. Ұқсайды ғой! Әдемі, әдемі. Болды енді кинолаймыз, ереке сіз отырасыз. Табалама дегені. Және Сұлтан бара бер. Ен Нұрсұлтан, енді сіздің кезегіңіз. Сізге сөз, қиындау болады. Костюмінің артын шығарасыз. А, ол болды. А, қалтасы бәрі жүр. Овный банан. Сізге сәт. Дәне, короче, телепат боласа. Памятник бар? Памятник бар? Ескерткіш бар? Пирожки. Эй, бе, банан. Банан, банан. Туасып баңыздар? Маймыл. Арангутан. Горилла. Банан. Банан. Банан, да? Банан да жит. Банан тұрма, немене бәлем, но. Банан. Банан, е. Банан ашылды, мадан тұрды. Банан. Банан тұр. Банан ашылды. Банан. Горилла житін ба, оны он жемейді, оған емес. Банан горилла. Жем шедек. Тоқта, банан. Маймыл. Бананның қабығы ма? Банан! Өзі ма, ішіндегі өзі ма банан? Банан! Бала. Жиу керек ба банан? Банан, корп. Корп. Банан. Бүйтет. А, зүй банан ба? Айта қойш! Зүй! Дәл! Зүй! Зүй банан! Міне! Бәсет зүй банан, йо! Келесіне, келесіне. Айта сілсе келесіне. Зүй банан, йо! Келесіне. Ал енді өзіңіздің кезегіңіз, е, іске сәт, қошеметтеріңіз болсын. Ренат, сіздің сөзіңіз.
Несі па? Йо-майо. Қазір табасындар ғой. Тез табамыз ба? Табамаймыз ба? Сөйлемеймін ба мен сонда? Сөйлеуге болмайды, иә. Қимылмен ғана. Нұрлан Еспа! Нұрлан Еспа! Рұсат болса! Камераға көрсетсеш, камераға. Қалай көрсеттің? Дәл тапты жігіттер негізі. Ермол! Келеді ол. Құсайма! Рахмет. Ал жігіттер, енді рұқсат болса, әнге көшпес бұрын, мен сіздерге айттым келеді. Біздің студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге рахметімізді айтамыз. 7-ші арнаның атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет, жігіттер. Бұдық.